Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстанның үшінші жаңғыруы жаһандық бәсекеге қабілеттік атты Қазақстан халқына жолдауында нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламасы бойынша жұмыссыз және аз қамтылған азаматтар жұмыспен қамту шараларының белсенді түрлеріне тарту арқылы жұмыссыздық және кедейлік деңгейін төмендету көзделген. Енді атап айтуымыз керек, бүгінгі іс-шара жұмыс берушілердің өздеріне қажетті, білікті де, қабілетті, өзіне нық сенетін, сеніммен қарайтын мамандарды таңдауға, ал бітіруші азаматтар мамандықтары бойынша жұмысқа орналасуға мүмкіншіліктері бар екенін атап өткім келеді. Жыл басынан бері Шымкент қаласы арқылы 3402 азамат оқуға жолданды. Олардың бүгінгі таңда 1739-ы оқуын аяқтап, біз олармен тікелей жеке жұмыс жасап жатырық. Бүгінгі таңда 655 адам жұмысқа орналасты. Алдағы уақытта бұл өз жалғасын табады. Негізгі мамандықтар бізде осы 3402 азаматты 44 мамандыққа оқуға жолдадық. Және негізгі мамандықтар бұлар біздің осы қаладағы сұранысқа ие, қызмет көрсету саласында, жеңіл өнеркәсіп саласында, мес құрылыс саласындағы мамандықтар. Осы мақсатта аталмыш бағдарламаның бірінші бағыты аясында қысқа мерзімді кәсіптік оқытуға бүгінгі таңда 3402 азамат жолданды. Оның ішінде 1739 азамат оқуларын аяқтап, қазіргі таңда меңгерген мамандықтарына сәйкес 655-і тұрақты жұмыспен қамтылған. Жұмыс берушілердің өтінімдеріне сәйкес Лидер Про оқу орталығы 344 азаматты 3 айлық қысқа мерзімді курстар арқылы оқытып, оларға меңгерген 12 автокөлікті жөндеу слесары, слесар-сантехник, жиһаз жинақтаушы, визажист, модельер, ауыл шаруашылығы өндірісіндегі трактор-машинист, маникюр шебері, автомобиль кранының машинисі, кондитер, аспаз, электр жабдықтарын жөндеу және қызмет көрсету жөніндегі электромонтер мамандықтары бойынша көліктерін тапсырды. Мен уже бұл мамандық бойынша жұмыс таптым. Құдай қаласа, ары қарай жалғастырып жұмыс істеймін деген ниетім бар. Тегін оқыдық. Біз президенттің стипендиясын, біз қолма-қол алдық Казкомның банк карточкасы бойынша. Үш ай көлемінде. Сол рахмет, алғысымыз шексіз. Одан алдын мен банк мамандығында жұмыс жасағанмын. Қазір енді декретте болған себептігінен біз кондитер мамандығы бойынша жұмыс істеймін. Үш айлық оқуын аяқтаған 344 азаматқа жұмыс беруші 12 кәсіпорынның тарапынан бос жұмыс орындары ұсынылып, сол азаматтарда жұмысқа орналастыру жайы қарастырылып жатыр. Рабиға Бақытжанқызы, Дастан Абдиев, Нар-Ньюс.